Қазіргі жастардың басы кетіп жатқан флеш фильмінде бас кейіпкер уақытты тоқтатып қояды да барлығын құтқарып шығады. Давай елестетіп көрейік, сенде дәл сондай күш бар, сен уақытты тоқтатып қоя аласың, сен оны жасайтын ба едің? Ойлаш, бәрі бір орында қатып тұр, ешкім қимылдамайды, ешкім білмейді не болып жатқанын. Егер сен ұйқың келсе, қалғанынша ұйықтай аласың. Егер бір банкты тонап кеткің келсе, ешкім саған кедергі бола алмайды. Егер емтиханда бір зат білмей жатсаң, соны көшіріп ала саласың. Керемет қой, иә? Бірақ егер менде пульт болатын болса, паузаға қоятын, мен оны баспайтын едім. Себебі физиканың заңдылықтары бәрібір жұмыс істеп тұра береді. Яғни барлық нәрсе тоқтайды. Адамдар да тоқтап қалады, ағып бара жатқан су да тоқтап қалады. Біздің айналамыздағы барлық молекулалар қатып қалады. Бірақ сен уақыттың қатып қалғанын білмейсің де, себебі сенің миыңдағы нейрондардың өздері қатып қалады. Дауысты естімейсің, себебі сенің айналаңдағы барлық дыбыс толқындары да қатып қалады. Ең өкініштісі, сен өзің де қимылдай алмай қаласың, себебі сенің айналаңдағы барлық молекулалардың өздері өте ауыр салмағы бар, бірақ олар қимылсыз тұр.